Балалар, бүгін сабағымыз 44-ші сабақ, 26-шы жаттығу мәтінді оқы дейді. Ертеде ағашты тұрмыс пен шаруашылыққа жарамдылық қарай отындық кәделік ағаш деп екі топқа бөлген. Шеберлер ағаштан әртүрлі бұйымдар жасап, кәдеге жаратқан. Ағашты кескен кезде сүрегендегі шеберлердің санына қарап жасын анықтайды. Олар жасына қарай мынандай түрлерге бөлінеді: балғын, жас, толық өсіп жетілмеген, толық өсіп жетілген, көп тұрып қалған ағаштар. Балғын жас ағаштарға кесуге қазақтар көктей саласын деп тыйым салады. Кәрі қураған ағаштар ғана кесіледі. Мұндай ағаштар отынға пайдаланылады. Сұрақтар жауап бер дейді. Неліктен ағаштар отындық кәдеге болып бөлінеді дейді. Себебі әр ағаштың қасиеті мен пайдалану мақсатына әртүрлі отындық жай ағаш от жауға жарайды. Кәделік ағаш жиһаз, құрылыс бұйымдары жасауға пайдаланылады. Жас ағаш неге кесуге болмайды? Жас ағашты көшет, жас ағаш, орта жастағы ағаш, кәрі ағаш. Екінші сұрақ шатасып кеттім. Жас ағашты неге ағашты жасына қарай қандай түрлері бар дейді. Ағаштардың қандай түрлі: көшет, жас ағаш, орта жастағы ағаш, кәрі ағаш деп бөлінеді екен, түріне қарай. Жас ағашты неге кесуге болмайды дейді. Үшінші сұрақ: өйткені ол әлі өспеген, жеміс бермеген, жасыл желікке айналмаған дейді. Қараңыздар. Енді ары қарай бізде көктей саласын деген неліктен айтады, себебін топта талқыла дейді. Ана жер бағын айтқандай, балғын жас ағаштарды кесуге қазақтар көктей саласын деп тыйым салады. Кәрі қураған ағаштар ғана кесіледі. Мұндай ағаштар отынға пайдаланылады. Көктей саласын деген балғын ағаштарды кесуге болмайды деген сөз екен. Мәтінде түсініксіз сөздер тауып, мағынасын түсіндірме сөзден біліп алыңдар. Берілген сөздерді туынды сөздер жасап жаз дейді. Қараңыздар. Түбірлі сөздер тап дейді. Бірінші түбірлі сөздер тап дейді. Түбірлі сөздер, қараңыздар. Кәде, кәделік, отын, отындық екен. Осы екеу екен. Біз енді мына жерде 27-ші жаттығу берілген сөздер туынды сөздік жасап жаз дейді. Бала, балалық, балақай, балалы деп. Ал сый дегенге сый, сыйлық, сыйлау, сыйлы. Ек, егін, егіндік, егінші. Ек деген сөзді айландырамыз. Егін, егіндік, егінші деп жазсақ болады екен. Міне осылай. Арғай бізде 28-ші жаттығу. Ойлан, тап, суретте адамдар жасына қай ағаш түбірі сәйкес келеді. Қарап тұрсақ, мына жерде екеу екен. Бұл жас сәбиіндікі, түбірі сәйкес келеді. Ал мына жерде екіншісі боз бала, баланыкі. Ал үшіншісі үлкендеу адамдікі екен. Үстіп бөлсек болады екен. Бізде ары қарай сұрақтар жауап бер. Күн мен түн теңелетін кез дейді. Күн мен түн теңелетін кез 22 наурызда күн мен түн теңеледі. Ары қарай бізде ең ұзақ күн қашан болады? 20 маусым ең ұзақ күн екен. Ең ұзақ түн қашан болады? Ең ұзақ түн 21 желтоқсаннан 22 желтоқсанға қараған түн екен. 365 күн неше жылға тең дейді. Ол 1 жылға тең екен. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сағат кездескенше сау болыңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.